Алматылық компаниялар Қарашығанақ Петролиум Оперейтингпен 5 миллиард теңгенің келісім шарттарын жасасты. Бұл консорциум өкілдерінің сөзіне сүйенсек, отандық өнімдер мемлекетті қолдаудың арқасында технологиялық тұрғыда бәсекеге қабілеттілігін арттырып келеді. Яғни жергілікті жеткізушілермен жұмыс істеу тиімді әрі шығынды біршама азайтады, дейді жауапты сала өкілдері. Келелі келісімдер арқылы алматылық компаниялар Қарашығанақ мұнай-газ конденсаты кен орнының қажеттілігі үшін модульді электр станциясын салады. Оған қажетті қондырғылар бұрын шет мемлекеттен әкелінсе, енді ел өңірлерінен тасымалдану үстінде. Сондай-ақ тараптар кен орнына алдағы 5 жыл бойы арнайы киім жеткізу, Батыс Қазақстан облысындағы машина жасау зауыттарын халықаралық стандарттар бойынша сертификаттау секілді маңызды бағыттар бойынша мәміле жасасты. Қарағанды облысының Сарян қаласында Орталық Азиядағы ең үлкен күн электр станциясы іске қосылады. Оны келер жылы толық қолданысқа беру көзделіп отыр. Нысанның қуаттылығы 100 мегаватты құрайды. Жобаға Еуроодақ елдерінен тікелей қаржы тартылып, Германия, Чехия және Словакия сынды мемлекеттердің жеке құрылымдары тарапынан қолдау көрсетіледі. Айта кетейік, өңірдің Дубовка елді мекенінде биогаз қондырғысы іске қосылған. Сол арқылы органикалық қалдықтар өңделіп, электрмен жылу энергиясы және тыңайтқыш алынады. Ынтымақ су қоймасында да шағын ГЭС пайдалануға берілді. Өндірілген электр қуаты Қарағанды жарық желісі арқылы Амангелді ауылына жеткізіледі. Қарағанды облысына жасыл энергетика саласындағы 7 жоба енгізілді. Солардың барлығы Экспо 2017 халықаралық көрмесіндегі Нұр әлем павильонында таныстырылды. Қазір үшеуі жүзеге асырылды. Олар аймақтың өзекті мәселелерін реттеуге бағытталған, деп мәлімдеді Қарағанды облысы әкімдігі баспасөз қызметінің жетекшісі Әлия Сыздықова. Еуропалық қайта құру және даму банкі еліміздің жасыл климат қорына 110 миллион доллар бөлді. Қомақты қаржы жаңартылған көздер бағдарламасын қолдауға бағытталып отыр. Ал алдағы уақытта бұл межелі міндеттерге 200 миллион доллар инвестиция тартылуы мүмкін. Айта кетейік, бұған дейін Еуропалық қайта құру және даму банкі қуаттылығы 50 мегаваттық күн электр паркін қаржыландыруға келісім берген болатын. Сонымен қатар қаржылық ұйым 44,5 миллион доллар несие бөліп, баламалы қуат көзіне бағытталған жобаның жүзеге асырылуына ықпал етті. Қор қолдауы техникалық көмек көрсетуге арналған субсидия негізіндегі жеңілдетілген қаржыландыру жүйесін қамтиды. Бұл елдегі жаңартылған энергияны пайдалану аясын кеңейтуге үлес қосатын қадам, дейді Еуропалық қайта құру және даму банкінің Ресей, Орталық Азия және Кавказ аймағы бойынша директоры Аида Сиддикова. Шучинск-Бурабай шипажай аймағының таулы жерлерінде аспалы шыны көпірі салынады. Жоба Ақмола облысы әкімінің ұсынысымен жеке инвестиция арқылы жүзеге асырылады. Бірақ бұл іске қаншалықты қаржы жұмсалатыны белгісіз, себебі жобалық сметалық құжаттамасы әлі әзірленген жоқ. Аспалы шыны көпірінің ұзындығы Бөлектау мен Туфелька жартасының арасындағы 230 метр қашықтықты қамтитын болады. Жобаны келер жылы жүзеге асыру көзделіп отыр. Ал қазір әлеуетті инвесторлардан құжат қабылдау басталды. Өзге елдердегі тәжірибені ескерсек, ондағы осындай көпірлердің ұзындығы 600 метрге жуықтайды. Сондықтан бұл жобаны жүзеге асыруға мүмкіндік бар. Қытай мен Жапонияда мұндай өткелдір жарлардың арасында салынғандықтан көптеген саяхатшыларға қызықты. Әлеуетті инвесторлар анықталса, жобаның жай-жапсарын талқылауға кірісеміз. Оның қоршаған ортаға тигізер әсері де жан-жақты талқыланатын болады. Барлығы сараланады, деп атап өтті Ақмола облысы туризм басқармасы жанындағы туристік ақпарат орталығы мемлекеттік коммуналдық мекемесінің директоры Жанат Нұғманов. Оңтүстік Қазақстан облысындағы Арыс қызанақ өңдеу зауыты өндіріс ауқымын кеңейтіп, паста шығаруды жоспарлап отыр. Кәсіпорын 2008 жылы үдемелі индустриалды инновациялық даму бағдарламасы аясында іске қосылған. Қазір онда күн сайын 500 тонна томат өңделіп, 70 тонна концентрат шығарылады. Ал алдағы қараша айының 2-ші 10 күндігінде зауыт томат пастасын шығаруға арналған жаңа желіні іске қосады. Ол үшін қажетті қондырғылар алынып, орнатылып қойған. Жаңа өнім әртүрлі шыны ыдыстарда сатылады. Нәтижесінде тауар оңтүстік Қазақстан аймағынан бөлек еліміздің өзге де 7 өңіріне жөнелтілетін болады. Жалпы облыстың Ақтала округінде тамшылатып суару әдісімен 400 гектар алқапқа қызанақ егілген. Жергілікті шаруашылықтың астық жинауға арналған техникасы арқылы 200 гектар жерден 12 мың тонна өнім алынды. Піскен өнімді жинау барысында 300 адам еңбек етсе, тұрақты жұмысқа 229 қызметкер орналасқан.